Неге біздің қазақ қор болып жүре береді? Неліктен өзіміздің ұстанған ойымызды өзгертіп ұлтымызға теріс әсер беретін шешімді қабылдаймыз? Қашанға дейін Ресей империалистері бізге дейін ықпалын жасай береді? Армысыздар құрметті көрермен, сіздермен бірге Қали Әубәкіров, Қара Жәшік YouTube арнасы. Аталмыш тақырыпты сараптап, жауапты іздеп көрейік. Маусым айының алғашқы демалысында Қазнет қызу талқылауға көшіп, Ресейдің келесі бір жасырын ықпалын даттаған болатын. Атап айтқанда, Қазақстан елі болмаған, оның территориясы Совет одағының сыйлығы деп айтып жүрген Ресей депутаты Молот немересі Никонов Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университет қабырғасында орыс орталығын салтанатты түрде ашылу шарасы өткен. Қарағанды университетінің филология факультетінде жаңа білім беру алаңын құру 2017-2019 жылдары жоспарланған екен. Алайда коронавирустық пандемияға байланысты орталықтың ашылуын кейінге қалдыруға тура келді. Қарағандыдағы орыс орталығы Ақтөбе мен Алматыда орталығымен қоса Қазақстандағы орыс әлемі қорының үшінші орталығына айналмақ. Оның ашылу рәсіміне Қарағанды мемлекеттік университет ректоры профессор Нұрлан Дулатбеков пен Нұрсұлтандағы Россотрудничество өкілдігінің басшысы Алексей Караченко қатысты. Русский мир қорының атқарушы директоры Владимир Кочин рәсімге қатысушыларға бейне сәлемдеме жолдады. Біздің еліміздің халықтары ортақ тарих пен болашақ дамудың бірлігін көрсеткен Қарағандыдағы орыс орталығының ашылғанына өте қуанышты. Қазақстан заманауи дамыған мемлекет ретінде мәдени байланыс пен дәстүрлі орталықтарды қалыптастыруды жалғастыруда. Алайда, Қарағанды университетінің Фейсбуктағы парақшасында ақпаратты терістеген хабарлама пайда болды. Мәселен, Александр Пушкиннің туған күніне орай 6 маусымда атап өтілетін орыс тілі халықаралық күні қарсаңында филология факультетінде орыс тілі және әдебиет оқу кабинетінің ашылуы өтті. Өкінішке орай ақпарат құралдары мен әлеуметтік желіде тараған жекелеген ақпарат шындыққа сәйкес келмейді. Университет өкілдерінің айтуынша, орыс тілі және әдебиет кабинеті дәл осы атпен аталатын мамандықты үйреніп жатқан студенттерге арналған. Кабинетті ашу туралы мәселе Ресейдің Қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісімен талқылаудан кейін шешім тапқан деп университет өкілдері ақталды. Дегенмен, Ресей мемлекеттік думасының депутаты Вячеслав Никонов басқаратын орыс тілін әлемге насихаттаумен айналысатын Русский центр орталығы 4 маусымда YouTube-тегі парақшасында Қарағандыда орыс орталығы ашылды деп хабарлап, видео жариялаған. Сонымен қатар, Русский мир ұйымының ресми сайтында Қарағандыда ашылған орталық жөнінде мақала мен сурет жариялаған болатын. Ал демалыс ішінде осы хабарлама резонанс туғызып, аталмыш сайттағы хабар реттелді. Бірақ мақала өшірілсе де Google тарихында сақталып, нақты дәйектерді келтіріп кетуге болады. Ескеретін жайт, қазақ елі өзінің ренішін және ызасын келтіріп, Қарағанды университет басшылығын жерден алып, жерге салды. Сонда университет проректоры Бекболат Нүсіпбеков ақпаратты жоққа шығаруға тырысты. Русский мир орталығын ашылды деген ақпаратты фейк деп атап, бұл тек арнайы студенттерге орыс тілі және әдебиет жетік меңгеру мақсатында жасалды деп баса айтты. Ал орыс әлемі ресми сайтындағы ақпарат пен суреттерді және олардың YouTube-тағы парақшасындағы видеоны сараптасақ, ешқандай фейк емес екенін нақты аңғаруға болады. Бірақ осыны неге мойындамай жатқаны тағы белгісіз. Нақты айғақтарды құр көзбен терістеу әлсіз әрекет деп айтуға болады. Қорытындылай келгенде, әдеттегідей сұрақ көп, бірақ жауап жоқ. Қалайша, университет басшылығы бөтен елдің елшілігімен үкіметтің батасыз келіссөздер жүргізеді де біздің идеологиямызға, ұлттық болмысымызға теріс шешім қабылдауға кім рұқсат берді? Сонымен қатар, университет басшыларына айтарым, біздің сорлы қазақ өз ана тілімізді дәріптеуге, кеңінен қолданыста болуына, бар қазақ пен осында тұрған өзге ұлт өкілдері қазақ тілін үйренсін деп жүрсе, филология факультеті керісінше орыс тілін дамыту үшін орталық ашып жатыр екен. Біріншіден,
келісім мен келісуде жүргізбес бұрын 100 рет ойланып шешім қабылдау керек еді. Қазағым кезекті рет жайында қалды. Екіншіден, бұл орыс әлемі ұйымына қатысы жоқ десе де, көзге көрінер айғақтар көп. Ол туралы жоғарыда келтіріп кеттім. Айтпағым, ана тілдің қадірін асқақтап, өзге ұлт өкілдерінің өзін қазақ тіліне үйрететін заман келді. Алдыналар болса, орыс тілін қосымша үйретеміз дейді. Осы жағдайдан біраз басшылар сабақ алып, келесіде болдырмауға тырысу керек. Ал біреудің қателігін реттеу үшін құрсын аулақ деп, орыс әлемі орталығын қатысы бар барлық келісімдерден бас тарту керек. Себебі бұл жекеменшік қор әрі қаржылай шығындарды талап етпейді. Келесіде олар бізге жоламау керек екенін де түсінер. Арнамыздан алыстамай, лайк басып, пікір білдіріңіздер.